кеңсеңіздің ішін қайта жарақтандырып жандандырғыңыз келе ме? Немесе фирмаңыздың жаңа филиалын ашуға бел будыңыз ба? Онда ұйымыңыздың беделін кеңсе жиһаздары арқылы көтеруге болатынын білгеніңіз жөн. Компания ішіндегі жайлылыққа, кеңсеге келушілердің көңіл күйі мен ондағы қызметкерлердің жұмыс істеу қабілеті байланысты. Заманауи қазіргі таңда компаниялар мен фирмадағы кеңселер адамдардың жай ғана жұмыс орны ғана емес. Бүгінде ол бірнеше қызметті қатар алып жүретін көп функционалды кешенге айналған. Армысыздар, эфирде Абайлаңыз импорт бағдарламасы. Бүгінгі хабарымызда сапалы кеңсе жиһаздарын таңдауға көмектесетін кеңестермен бөлісіп, олардың қызметі мен қауіпсіздігі жайлы айтамыз. Сонымен кеңсемізге жаңа жиһаз таңдаймыз. Ең алдымен біз бастапқы параметрлерді анықтап алуымыз керек. Мысалы, кеңсенің ауданын, қызметкерлердің санын, келушілердің орташа көлемін ескереміз. Әдетте бөлмедегі басты элементтерге тартпалары бар үстел, кресло мен құжаттар салынатын шкаф жатады. Оларды таңдағанда модельдердің өзгелерден несімен ерекшеленетінін түсініп алған жөн. Дизайнмен бірге, мысал үшін, түске де үлкен мән береді. Қазір бізде ашық түстерге тенденция басталды. Мысал үшін, 1-2 жыл бұрын көбі тек қара мен қоңыр түстерді таңдайтын. Қазір мысал үшін, ақ, қызыл, жасыл, антрацит деген жаңадан түстер шығып жатыр. Сондайда түстерді алатын болды. Жиһаз таңдағанда ең алдымен оның сапасына көңіл аудару керек. Естеріңізде болсын. Модельдердің сапасы өнімнің жасалған жеріне немесе еліне байланысты емес. Жиһаздың ерекшелігі өндіріс кезінде қанша жұмыс атқарылғандығымен бағаланады. Сапаның өзі кешенді көрсеткіш. Ол бірнеше талаптарға жауап беру тиіс. Мысалы, үстел мен орындық ыңғайлы әрі құрылымы жағынан дұрыс ойластырылуы керек. Оның жұмысқа қажетті барлық элементтерінің болғаны шарт. Менің ойымша ең басты элемент ол үстел мен кресло. Өйткені үстел басында біз жұмыс істейміз, үстел үстінде бізде компьютеріміз тұрады, құжаттарымыз тұрады. Креслода біз күні бойы отырамыз, ол үшін кресло өте ыңғайлы болу керек. Компания жұмысы үшін ең маңызды сапалы жиһазды таңдау керек. Бүгінде кеңсе жиһаздарын таңдауда кәсіби мамандардың көмегіне жүгінген тиімді. Олар өнімдердің сапалысын әрі компания талаптарына сай жауап бере алатын үлгілерді оңай таңдап береді. Ең алдымен тиімділік пен үнемділікті ескеретін мамандар жиһаздардың қандай материалдан әзірленетініне де аса мән беру керек дейді. Жиһаздың материалына келсек, жиһаз әртүрлі материалдан жасалынады. Мысал үшін табиғи шпон, ЛДСП, МДФ. ЛДСП ол өте қымбат материал емес, бірақ ЛДСП-дан да жақсы сапалы жиһаз жасауға болады. Қалай білуге болады оны? Мысал үшін үстел қалыңдығына қарауға болады. Көбі үстел қалыңдығын өте жіңішке жасайды. Мысал үшін 10 мм болады. Біздің үстелдің қалыңдығы 30 мм. Минимум 30 мм болады. Сол үшін ЛДСП-дан да жасалған модельдер өте жақсы көрінеді. Элементтердің сан түрлілігі оларды кез келген кеңсеге орналастыруға мүмкіндік береді. Мұндай жиындар жұмыс орындарының бірнеше амалмен орналасуын қамтамасыз етеді. Мәселен, болашақта жиһаздардың орнын ауыстырып, кеңсені жандандырып отыруға болады. Осы орайда елімізде элементтердің саны 100 аталымнан асатын сериялар өндіріліп, нарықта саудаланады. Бас зауытымыз Алматыда. Олар кеңсе жиһазымен 6 жыл өндірісі. Біз осы Астанада кеңсе жиһазымен 4 жыл айналысып отырмыз. Кеңсе жиһазынан біз орындықтар, шкафтар, бас орындықтарын, столдарын жасаймыз, кабинеттер жасаймыз. Егер кеңсеңіз стандартты болмаса, кейбір жиһаздарды арнайы тапсырыс беріп жасатуға болады. Соңғы кездері Қазақстанда мұндай үрдіс жиі кездеседі. Ал тұтынушының кез келген тапсырысын орындап беретін елімізде бірнеше зауыт пен шағын фабрикалар жұмыс істейді. Мұндағы шикізатта жергілікті өндірушілерден әкелінеді. Шикізатымызды 90% осы Қазақстаннан аламыз, 90%
Соның ішінде жаңағы Теміртаудан аламыз, осы Алматыдан аламыз, Қарағандыдан аламыз. Материалдар ЛДСП, МДФ, металл жағынан Теміртаудан аламыз. Біздің жиһаздарымыз мәдениет үйлеріне, бизнес орталықтарына, бала бақша, емхана соларға таратылады. Қазақстан нарығында ойып тұрып орналған өндіріс тауарлары еліміздің барлық дерлік аймақтарына тасымалданады. Қазақстан бойынша біздің жиһаздарымыз осы Астана қаласында бізде 8 ауданымыз бар, соларға таратамыз. Астана қаласының өзінде бізде үлкен 3 магазиніміз бар. Осы Жібек ауылында өзімізде үлкен магазин, үлкен заводымыз бар. Біздің жиһаздарымыз Қостанай қаласы, Павлодар, Петропавловск, Семей, Уральск, сол қалаларға Астана қаласы жеткізіледі. Шымкент қаласына, Талдырған қаласына, ол жақта 70% сол жақта Алматының қалаларының маңайында қалаларға жеткізіледі. Жиһаз дизайнына келетін болсақ, соңғы кездері асимметриялы, иректелген құрылымдарға тапсырыс көп. Немесе кеңсені ерекше элементі бар үстел безендіруі мүмкін. Психологтардың айтуынша, ұжымдағы хал-ахуал мен жиһаздардың орналасуы қызметкерлердің жұмыс қабілетіне әсер етеді. Как говорится, что кеңсенің ішіндегі жиһаз жабдықтар ұжымның қарым-қатынасына, өзара тіл табыса алуына тікелей әсер етеді. Ал қызметкерлердің жұмыс істеу қабілеті жиһаздардың жайлылығы мен сапасына байланысты. Бүгінде компаниялар жақсы қызметкерін сақтап қалу үшін оның барлық жағдайын жасап беруге тырысады. Оның ішіне жоғары жалақымен қатар жұмыс орнының ыңғайлылығы мен жайлылығы қамтамасыз етіледі. Сонда қызметкер жұмысына қайта оралғысы келетіндей болу керек. Жақсы жиһаз оңай жиналып тез бұзылуы керек. Өніммен бірге оны жинаудың сызбасы көрсетілуі тиіс. Ал егер бір рет жиналып қайта бұзылғаннан кейін жиһаз бастапқы қалпындағыдай болмаса, ол сапасының нашарлығын білдіреді. Әдетте тауарлардың фурнитурасы, сыртқы материал мен бүйір панельдері сапасыз өндіріледі. 60 бала кіріп шыққанда, 60 баланың енді мына сөрелерді ашып, осы ең енді есіктері тез кетеді. Есіктері және сөрелері, өйткені біз өте ауыр папкалар қоямыз үстіне. Сондықтан сол біріншіден кететін сол осы жиһаздардың есігі мен сөрелері. Біз таза өзіміздің отандық өндірушілердің жиһаздарымен қолданамыз. Сондықтан енді биыл біз міне оңтүстік Қазақстан, Петропавлдан, Шымкенттен, Қарағандыдан сол кісілердің жасаған өнімдерін алдық. Бірнеше оқу жылына жеткіземіз, өйткені енді кішкене былай есіктер бәрі неден істен шықса, өзіміз өңдейміз, жөндейміз, қолымыздан келгенше тырысамыз. Сондықтан енді 3-4 жыл қолданамыз. Жиһаз таңдағанда шкафтар мен сөрелерде жоңқа үгітінділерінің іздерінің жоқтығына, материал қабатының жүктелмегендігіне көз жеткізіңіз. Сырылған, жаншылған жерлерінің де болмағанын тексеріңіз. Тауардағы ақаулықтарды болдырмау үшін қазақстандық өндірушілер жиһазды саудаға аттандырмас бұрын мұқият тексеріп алады. Біз үнемі даму үстіндеміз, және жаңа шешімдер мен тәсілдерді қолданамыз. Тапсырыс берушінің қажеттіліктерін ескере отырып, сапаны жақсартуға тырысамыз. Біздің компания кең спектрлі корпусты жиһаздарды шығарады. Біздің әр алуандығымыз кез келген интерьер мен талғамға сай жиһаздар таңдауға мүмкіндік береді. Өзіміз өндіретін болғандықтан, біз әр тұтынушыға сәйкес түсін таңдауға мүмкіндік береміз. Бүгінгі күнде компьютерлік үстелдерден бастап, салтанаттық басшылық кабинеттеріне дейін корпусты жиһаздардың 50-ден астам аталымы бар. Ал жиһаздың ұзақ қызмет етуін қалай қамтамасыз етуге болады? Ол үшін тауардың қандай материалдан жасалғанына назар аударыңыз. Осы орайда ДСП сүректі жоңқалы тақталары ең тиімді үлгі болып табылады. Оның қолданылуы технологиялық тұрғыда да өте ыңғайлы. Табиғи материалдарға қарағанда тез кесіліп, өңделіп, жазықталады. Жалпы жиһаз таңдағанда әрбір үлгіні мұқият тексеріп, өзгелермен салыстырған жөн.